Енді шетелден аз кем ақпар. Американың Луизиана штатында дүлей дауыл соқты. Соның салдарынан 3 адам көз жұмды. Ондаған жарақат алды. Бұдан бөлек сағатына 153 шақырым жылдамдықпен ұйтқыған жел үйлердің шатырын ұшырып, ағаш пен электр бағаналарын құлатты. Қазір аталған өңірде 100 мыңнан астам тұрғын жарықсыз отыр. Өз кезегінде билік өкілдері апат зардабымен күрес жұмыстарын қолға алып, шығын көлемін есептеуге кірісті.